Осы үй ма точно сатылады? Осы үй. Сата деп жазылып тұрған жоқ қой жерінде. Сата деп тұрмайды қазір. Интернетте жазылып тұр ғой, сатылады деп. Пра деп тұр ғой. Ау, ау. Ау, ау, ау. Ау, ау. Ау, ау, ау. Мен ашып жіберші. Көр мен. Ау. Үй сатыла ма? Ассалаумағалейкум. Шәріп көке, қалайсыз? Уағалейкум ассалам. Шәріп дейсің бе? Менің атым атам білесің. Көке, түріңіз айтып тұр ғой, сіздің атыңыз Шәріп екен. Жайша жүрсің бе? Осы үй ма сатылатын? Осы үй ғой. А, жақсы, жақсы. Үй өте жақсы. Жақсы ма? Әдемі, өте жақсы. Туалеті, душы ішінде. Е, сол дұрыс, иә. Кухнясы, залы, спальниі сыртында. Қанша бөлме бұл? Бір бөлме. Негізі үй қатынның атында да. А, Оған дейін мен сендерге үйдің сыртын, даласын, арт жағын көрсете тұрайын. Үйдің артын дегеніңіз? Не бар үйдің артында? Ішін көрейік та оның. Жоқ, қатын келмей болмайын деп тұр ғой. Сәл. Үйдің артын көрсетейін мен сендерге. Не бар үйдің арты дегеніңіз? Мал қора бар ғой, мал қора. Қойшы. Иә. Мен демалып ғой, жүрсеңші. Ой, жүр. Қала берейік. Давай, давай.